шығыстанушы саясаткер журналист ғалым және елші иә бүгін сауд арабиясында консул болған қазақтан шыққан тұңғыш дипломат нәзір төреқұлов жөнінде қызықты материал дайындадым ендеше бастаймыз нәзір төреқұлов 1928 жыл саяси өмір үшін үлкен қадам басқан кезең болды тек нәзір төреқұлов емес әлем саяси аренасында да ала сапранға толы оқиғалар болып жатқан еді мысалы мексикада президент болып сайланған альвара абрегенді бір аптадан соң өлтіріп кетеді қытайда чан кайши президент болып сайланды ал боливия мен парагавай арасында соғыс басталған еді египеттің басшысы фуат ұлт азаттық көтеріліс жасайды дәл осындай саяси науқан болып жатқанда қазақ даласында дүниеге келген нәзір төреқұлов ксро ның сауд арабиясындағы бас консул болып тағайындалды жалпы бұл шығарылымда нәзір өмірі баян емес керісінше дипломатиядағы жұмысына тоқталғым келеді ал дипломатияда біздің бүгінгі кейіпкер өте көп жұмыс деген екен 1982 жылы мәскеудің саудиядағы елшісі кәрім Хакимов болатын дәл осы кісінің тағдыры нәзір төреқұловпен өте тұспа тұс болады ол туралы соңына таман айтып беремін нәзір төреқұлов жаста болса бас болып саудиядағы басқа елшіліктерге қарағанда корольдік отбасыға жақын болды салыстырып қарасақ ол уақытта саудияда мұнайдың мол қоры табылмаған тавылма, болатын бірақ десе де баршылық соған дәмеленген англияның францияның немістердің елшілері корольдік отбасыға жақын болуға барын шатырсады бірақ нәзір төреқұлов олардың алдын орап советтік республика мен саудияның арақатынасын жақындата түседі дәл нәзір төреқұлов елші болып жүргенде саудия королі бірнеше рет мәскеуге келеді екі арасындағы сауда қарым қатынасы дамытуға көп үлесін қосады 1932 жылы нәзір төреқұлов демалыстан оралғанда жидда портында оны дип корпус мүшелерінен тыс сыртқы істер вице министрі жидданың вице губернаторы тағы да қаржы министрлігі құпия полиция бастығы барлық қарсы алады осының да өзі нәзірдің беделінің өте биік елші ретінде өте сыйлы абыройлы екенін дәлелдей түсті екі арасындағы қарым қатынас мың тоғыз үзіледі жай үзілмейді елу жылға тоқтайды ресей мен сауд арабиясының арасындағы қарым қатынасты түбегейлі тоқтайды әрине мұндай жағдай қалып келген нәзір төреқұловқа жасаған кеңес үкіметінің сұрқия саясаты болатын 1936 жылы нәзір төреқұловты мәскеу саудиядан қайтар болады. оның орнына қайтадан кәрім хакімовті тағайындады 1937 жылы нәзір төреқұловты өз үйінен әскер алып кетеді сот оны түркияның шпионы панк түрк идеясының насихаттаушысы ретінде айыптап ату жазасына үкім шығарады ал әйелін ақмола облысындағы алжир лагеріне жер аударады бір қызығы нәзір төреқұловтың орнына сайланған кәрім те бір жылдан соң ресей үкіметі мәскеуге шақырып алып шпион деген атақ тағып ату жазасына үкім шығарады нәзір төреқұловтың өмірбаянын зерттеп жүрген тарихшы тайыр мансұров шынында да нәзір төреқұловтың елші болып жүргенде бакуда өткен жалпы әлемдік түркі съезіне қатысқаны үшін түркінің латынша алфавитін жасаумен белсенді түрде айналысқанын жазып кетеді екен бірақ дәл осы нәзір төреқұлов пен кәрім кәрімнің өлімінен кейін саудия королі ресеймен елу жылға дипломатиялық қарым қатынасын түгелі түбегейлі ә, жояды бір қызығы дәл осы оқиғадан кейін саудия жерінде мұнайдың көп қоры табылып олар ақшпен жақындай түседі міне қызық тағы бір қызық жайт 2013 жылы нәзір төреқұловтың шөбересі мадияр меңілбеков біркен араб әмірліктеріне елші болып тағайындалады міне қызыққа толы тарих десейші Бұйыл қасым жомарт кемелұлы нәзір төреқұлов елші болған жидда қаласына іс сапармен барған болатын мына суретті қараңыздаршы құрметті көрермен өз ойларыңызды комментарий бөліміне жазып кетіңіздер ә, пікірлеріңіз болса ә, ешқандайда ешқандай да қысылмаңыздар қызықты ақпарат алдым дегендеріңіз лайк басыңыздар бізді қолдаңыздар осымен тәмәм қазақ тілді контентті қолдап жүріңіздер